айтудың өзі маған уже қиын, уже мен 4-5 ай болды ғой уже. Тастайық, уже мучениемен жүремін. Күндіз түні қай жақтан кім келіп маған не істеп кетеді екен деп. Ол күнді 31 жастағы мейірбике жыламай есіне ала алмайды. Әдеттегі жұмыс күнінде жұмыс орнында жүріп көрген қорлығын өмірі ұмытпастай болыпты. Келіншектің сөзінше, сол күні оны бірнеше жыл бірге жұмыс істеген дәрігер зорлаған. Құзырлы органға осы іс бойынша арыз жазғанына 4 айдан асқан, содан бері істі бір рет жауып та үлгерді, дейді жәбірленуші. Екінші рет неге жаздым? Сразу Астанаға, Генеральный прокуратураға, Нұр Отанға жаздым. Бардыңыз ба Астанаға? Барған жоқпын, через интернет жаздық та, и неге әкімге, облыс әкіміне жаздық Шөкеевке. Кейін бір 15-20 күннен кейін ответ келді, қаралады деп. Қаралғанда іштенке қаралған жоқ, только ана прокуратураға жолданған, что көтерілсін, қайтадан ашылсын деп. Құзырлы органдар болса, істің жүргізіліп жатқандығын, тіпті күдіктінің тұтқындалғанын айтты. Аталған жайт бойынша Шымкент қаласы полиция департаментінің Әл-Фараби ауданы полиция басқармасының қызметкерлері Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120-шы бабы 1-ші бөлігімен және 121-ші бабы 1-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізу барысында күдікті ұсталған. Қылмыстық іс айыптау актісімен Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданының прокуратурасына жолданған. Ал 28 жастағы бойжеткен 26 тамыз күні құрбысының туған күнінен шығып такси ұстаған. Оның сөзінше, Лада маркалы автокөлігінің жүргізушісі қызды айтқан жеріне апармай, жолда күш көрсеткен, айдалаға апарып зорлап, ойына келгенін істепті. Шешін деді маған. Жоқ дедім. Қазір мен осы жерде сені өлтіремін деп. Қарсыласып тұрған жерде ол мен тағы ұрды, қылқындырды, сөйтті да өзі шешіндірді, сол жерде сондай істеді. Білген істеді ғой ол. Бойжеткен 27 тамыз күні Еңбекші аудандық полиция басқармасына арыз түсірген. Жәбірленушінің сөзінше, арада өткен аз күнде 3 тергеуші ауысқан, кінәлі табылмай іс сыйыр құйымшақтанып кете ме деп алаңдайды. Осы оқиға бойынша қалалық полиция басқармасы ресми мәлімдеме жасады. Айтуларынша, бұл оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазіргі таңда күдіктінің жеке басын анықтауға бағытталған жедел іздестіру іс-шаралары жүргізіліп жатыр екен. Айта кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаев үкімет пен парламентке сексуалдық сипаттағы зорлық-зомбылық жасағандарға жазаны қатаңдатуды тапсырған болатын. Меруерт Ахан, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.